Добрый. Ой, сәлем достар, сіздермен бірге мен Мансур KZ. Біз бүгінге Майнкрафтты ойнайтын боламыз. Мен неге достар Стив деп ойласаңыздар, өзімнің скинім жоғалып кетті. Осы егер саған ойнағыларың келсе, міне мирдің атауы бар. Міне мирдің атауы бізде Майнкрафт 1.7.0. Осы егер саған ойнасаңдар болады өздеріңе. Жақсы. Ой, не деген ыңғайсыз мынау. Давайте мынаған кірейік, мынаны алып тастайық. И сосын мына жерден біз мына карман или классическийға ауыстырайық. Классический. Міне осындай компьютерге айнала келеміз сол кезде. Компьютердегі версия секілді. Болатын маған. Сындыра салсын. Тасташы, маған бүкіл зат қажет емес. Қажеттілерді аламыз ғой біздер деген. Біздің бәрі Екпейсің ба? қажет бәрі сындырып алайық, так что. Так что қажет болып қалады бәрі. Сондықтан да біз бәрін былай жауып тастайық ішімізге дәл қазір. Бұлар бізге әзірше қажет емес, бірақ кейбіреулері қажет дәл қазір. Бұл осы жерден шешек болады. Факел. Факел. Ал, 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 деп кете сал. Не, бастамай жатыр, бір қой таққан соң. Керемет қой, бастамай қой таққан деген. Ой, мирді өзім ашып қояйын. Тағы мир настройка бәрін түзу. Ой. Кішкене осындай келсе кешіріңіздер. Осы телефонның өзі осындай түсінбеймін, осындай маған қажет емес, ұнамайды ондай. Деп қоямын сондай. Жақсы, давайте біз өзімізде ағаш істедік. Енді біз хотя бы бір версия жасап алайық өзімізге. Үй сосын. Ой, не болып кетті? Қатып кетті ма, бірдеңе болып кетті ғой әйтеуір. Топор бар, достар. Әзірше біз мына версияны қойып, мына жерден бастамай тұрып тез тас жинап алып кетейік. Видеоны. Енді сөйлесін ғой ертеге. Осы жерден мысалы білмеймін. Қалай істейтінімізді комментарий жазып кетіңіз. Барлық комментарий көп көргенім жоқ. Шамамен бір екеуі бар шығар, білмеймін, қарадым. Қара көрінеді. Сосын қалдырамыз. Келесі серияда мен модқа мир ашатын боламын. Сол келесі серия алып, Машина мод қой негізі. Иә, машина мод қой. Соны көрсететін боламын. А, факел солай. Соны факелге. Ана бар ғой. Тас не істеймін? Факел. Болды, мен сыртқа саламын, достар. Нормальный тас жинап алдық. 20 нормальный таста бізге әзірше. Иә. Мына бір печка жасауға дегендей. Бірақ мына осындай төртеу ғой печка жасасаң деген тема ғой, бесеу ғой. Осындайдан броня жасауға келмейді тастан. Ютубтан неден қарадым, жалғасыл дестан. Ол Негізі жасаған болады ғой тас броня. Төрт ескіде пайыз болады. Жасалынады ғой. Комментарий жазып кетіңдер, қалай жасау керек екенін. Қарасайын, анаған кірші броня. Құрыш бар, жасалмайды. Міне, міне, міне. Міне, версияттан көрсетейін. Міне, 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 міне. Тұр ма? Көрдің ба? Тас броня жоқ, тек сондайлар. Один. Два. Бір боламын. Екі жасауға жетпей қалған. Топор жасадым, екі жасадым, жетпей қалған. Жақсы, тағы кішкене саламыз. Ол бізге ештеңе емес, оңай. Енді кирка қажет емес бізге. Бір ағаш кирка сондықтан оны былай істей саламыз. Так что оны біз өзіміз жасаған жоқпыз. Просто болмаса бізге қажет емес. Тас қояйық. Шамалы бізге мынау әрине өзі. Кішкене осы версия. Я бұл негізі компьютерная версия емес, соны жазып алғам. Сондықтан лагать етеді. Менде бәсе неге істемейді қоямын. Менде балық жоқ екен ғой бәсе. Бәсе. Істеуші еді. Давайте кирка екеуі істеп алайық өзімізге. Бұл неге достар осындай кіргізіп жіберсе кешіріңіздер. Кейбірде сөйтіп кіргізіп жібереді менде. Бір бірдеңе болып ана сұрақ белгі басып қаласың да, сол жерге кіргізіп жібереді. Негізі мыналардың орнына біз өзімізге бір әдемі деген бір мынадай бір киркаларымызды алып аламыз. Әзірше мынаны әзірше қолданбаймыз. Давайте біз осы серияда осы қызықты қылайық. Себебі әрине заттарым қолданбайды. Заттарым құлайтын болса, жаман болады негізінде. Давай чит қолданып қояйықшы, давай. Давайте біз чит қолданбаймыз. Бірақ кішкене читтер қолданамыз. Спам пойнт, килл секілді, сондай секілді. Скинді, скинді нелер қолданамыз. Ондай нелер қалай айтады. Біз бір чит алсақ, осы біз мен мына читті қосып сохранить етемін. Сондықтан оны алып тастаймын. Ол чит болып саналады. Достар, ол қандай чит деп ойлайсыздар? Біз бүгінгі серияда шахталарды түнейтін сияқтымыз. Әрине сияқтымыз, сияқтымыз. Кішкене тілім келмейді. Енді осы жерде алып тастасақ, мен видео жасайды. Сондықтан оларды алып тастаған дұрыс деп ойлаймын. Жасаған жерлерін тұра берсін. Түсуге нормально қылып жол жасап қояйық, достар. Түсіп мінуге дегендей. Мына тастар қажет өте әзірше. Бірақ ол келесі серияда ма, оның келесі ма білмеймін. Әйтеуір қажет болмай қалады ол кездері. Әйтеуір өзім дұрыс білмеймін. Деген серияда қажет болмайды екен. Әйтеуір ешкімге кірмеу үшін, сырт жақтарына былай құлап кетпеу үшін қандай өстіп жасап қояйын, достар. Так что бізге көмектеседі бұлар. Бізге. Ух, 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 мына жерде құлап кетсем қазір. Қайтып шыға алмай, блок салып жүріп тастарымды. Ой, келген. Шамалысы тағы жиналайық мына шеттеріне. Так что мына видео өлтірмесін, әрине бізге қажет болсын. Өздерің білесіңдер, құм шамы әзірше қажет, достар. Ары келесі серия білмеймін, неше серия қажет болмайтын бұл құммен, әйтеуір дәл қазір қажет болып тұр екен, достар. Да? Иә. Да, деп басып кеткенсің. Ақырға модты қосып жіберейік па, қоспай қояйық? Модты бұл серияда ол модты осы мен ауыспаймыз, достар. Келесі серияда мод көрсететін боламын. Келесі серияда, бүгін де, кеше де. Комментарий жазыңдаршы, қазір мод қосайық па, Ертең мод шығарам ба, білмеймін. Келесі осы серия. Енді, достар, бізде бастап еді түн болады. Жақсы, біз щит қолданайық. Яғни щит қолдануға тура келді. Я щит. Ай, ашты, давайте. Біз осы жерде бір қалай не қалай жасау керек екенін көрсетіп кетейін. Өзің құр білгенше, достар. Азан не салшы? Азан істей салғанша, осылай істеген дұрыс деп ойлаймын. Достар, өздерің білу үшін. Оны істеу үшін де мынадай саласыздар. Міне, флеш дейді бұны көп адам. Ата мен де солай істейтін боламыз. Міне, килл жасап өлеміз біз. Заттарымыз ұшып. И сосын біз time қайда? Time set. Қалай креатив істеуді көрсетемін. Time set day. Day. Міне, осылай істейсіңдер, из жіберіп қаласыңдар. Міне, тез азан болып кетеді, міне. Өздерің осылай істесеңдер болады, өте оңай. Иә, достар? Жазбай ақ та істеуге болады. Әне, оны бұл тәсілді ол жазбай ақ та істеуге болады, бірақ ол кейбір версиялар істемейді. Сондықтан ол бізге қажет емес деп ойлаймын. Өйткені ол, достар, ана машина мод істемейтін болады. Оны істету үшін, достар, ол 1.1.5 деген 1.1.1.5 деген версияны, сондай версияларда машина мод қосып жүрмеңіздер. Ол ондай версия істемейді. Достар, ол брон екі брон версиясынан бастап істейтін болады ол мод бізде. Сондықтан брон версиясын басуды ұсыныс етемін. Ол бронның, яғни брон емес енді. 1.9 версиясынан бастап, 1.9 сол версиядан бастап қоса аласыздар ол модты. Басқа версияларда істемейді деп ойлаймын. 1.9-дан бастап брон 7-ге дейін бар. Бірақ брон 7 шыққан жоқ әлі. Әлі брон 6 шықты десек болады. Брон 6-ны өздерің білетін шығарсыңдар. Мен үй жасаған жоқпын, жақсы, үйді сосын жасаймыз. Жақта қалып, давайте біз бірінші серияны қызықсыз жай былай жүріп жүргенше ағаш шабайық, жақсы, достар, иә? Өйткені дұрыс ау деймін, өйткені Бірінші серия түк те істемесе, жай жүрсек, не қызық болады, жай әңгіме айтып. Жақсы, кеттік. Опа. Ой, шапсайшы, достар. Мен руда тауып алсақ, давайте шахтаға осыны ағаш жинап алайын. Менде ағаш аз екен, міне көріп отқандай дәл қазір. Дәл алдында. Ой, секіріп, достар, компьютер істеледі да, мынаны да істемейді, секіріп ше, қараңдар. Міне дұрыс шабылмайды секірсек, достар. Бірақ компьютерный версияда секіріп істеуге болады, достар. Компьютерлеріңіз болса, егер ана сол компьютерден қарап отырсаңыздар, достар. Майнкрафт ойнауды. Достар, мен компьютерге осы модты, машина модты ма, соны қосуға мен 1.7.10 деген версияны, 1.7.10 деген версияны басуды не істеймін? Қайтсам болады, талап қайтсам болады енді. Өтпей қояйын. Сол версияда ойнағандарыңызды қалаймын. Өйткені кейбір сол версияда көп мод істейді. Мысалы, Herobrine, мысалы, Herobrine мод қосу үшін Herobrine'ді Қоспай ақ та істеуге болады. Болмайды. Болады. Ой, телефонда істейтін ғой ол. Иә, бірақ телефонда ғана. Ал компьютерде ол, ой, ой, менің достар, мен компьютерный версия дегенім осы, міне қарны ашып жатыр уже. Міне көріп отырмын, тез ашады компьютерный версияда. Ал бұл компьютерный версия. Мен осыны тек телефонға жазып алғам. Да, ол 1.7.0 деген версия, бірақ бұрын жеті ол бір жеті. Сен осы версияны бір он жеті он деп жүрген достар бұрыннан бері. Үй салсай, Қол дегендей. Ой, қатып жатыр чуть-чуть. Міне көріп отқандай, міне үй салмаймын мен әзірше. Я мен үй жақтан қаяқта еді? Ана жақта, міне, міне көрдім, көрдім. Өйткені осыны неге көреді дейсіздер, мен сіздер көрмей тұрсыздар, мысалы, мынау, мынау, осы ма? Міне. Өйткені қарасаңдаршы, мен ана жаққа кеттім ғой, міне. Мына жерде андай не тұрады. Мен содан білдім. Міне осылай бірден, ой, чуть-чуть қатып жатыр, достар. Не қататынын түсінбеймін. Міне, осы версияны компьютерный версия болғандықтан қататын шығармын мүмкін. Осы версия ойнаған адамды көрмедім. Бірақ мен осы версияны басқа бір планшетте жазып көргенмін. Өзім не емес енді. Мә, мына нені қалай түсіндім? Мынау енді қуып кеттім бұл жерде. Қазір қуғын байске қылып жасағанша бір әдемілеп жасап қояйық. Былай шығып кететін еді, шыға алмасам. Басқа уақыт не үшін жасасам, мына жаққа достар не болса, ай, жол жасап қойған соң. Мына түк түк көрінбейді дұрыс. Ешқандай шейдер жоқ, а көрінеді кішкене хотя бы. Бірақ та дұрыс көрінбейді. Давай. Келесі серияға қалдырайық бұл жақтан. Ой, менің қарным ашып жатыр. Ақша бұл мынаны алып тастайық. Ой, кейбір елде бар. Давайте біз үй соғып тастайық. Былай, осылай. Ой, былай емес. Бұта сала сала. Так что қажет болып қалар. Былай істейміз. Бұған жақсы, достар. Ой, видео 13 минут болыпты. Видео ұзақ болмаймын, 15 минут қылатын шығармын. Өзім осындай кішкене киім алып жасақ, давайте. Ой, кімге ұнасын, достар. Алып достар, қолмен асқан жақсы. Компьютерде ойнағанда маған неге ұнайды десеңіздер, маған мысалы любой затты сол қолымызға ұстай алмаймыз, мынаны ұстай алмаймыз, мынаны ұстай алмаймыз. Кейбір заттар ұстай аламыз, бірақ кейбір заттар ұстай алмаймыз. Оны ұстау үшін компьютерный версияда істейді ол. Компьютер мен телефонда ойнап отырмын. Просто телефонда ойнап отқаныма сенбесеңдер, қазір сендерді сендіремін. Мына қажет емес бір блогымда мына қадап қоямыз да, былай істеп тастайық. Оны телефонда ойнағанымды сендіремін қазір. Міне. Сендіргенім міне, міне, міне. Сендіргенім болса міне. Плюс жоқ ешқандай. Достар, сал бол деп қой, бірақ планшетім ғой. Қосып қояйын, потому что бізге андай менің көрермендеріме ұнау Зат үшін. құламайтын қылып қойсаң сен. Сен Ал мен чит қолданбаймын, онда тек кейбір читтар қолданамын. Читтарды. Мен ол читті қолданбаймын. Мен қолданамын. Оны достар келесі серияға оны, ой, мен қарным ашады ғой деп 5 сағат бойы ұмытып кете бердім. Ше, қойсақ қояйық тездетіп. Былай, былай келсең де екі жақтан да көруге болады. Жақсы ол, әрине. Печкамызды біз жерге қояйық, естік салайық, бізге бір диван шығып. Сундук бар ғой сенде. Иә, бар, бірақ ол әзір салмаймын. Былай берсін. Вот печь. Ой, былай емес. Мынаған бер. Давайте біз пісіреміз мынаны алып. И сосын біз, әрине, біздің тамақ бар, міне. Осыны пісіру керек, тез піс. Мені алып тастайыншы. Мен секіре алмаймын дұрыс. Қош бар. Сям, давайте. Мына апама берді. Сен ойнамай. Тышан, тышшы бар. Айтпасай. Айтам. Айт. Ой, пісті, жеп алайық, давайте. Мен одан сайын қарным ашып алғанда. Қарным ашады, компьютер секілді заттар жоқ. 26, иә, достар. Негізі, достар, видео 16 минут болып кетіп тұр, планшетім біткенше түсіріп тастайық. Міне Ал осы болды, айтып кет, қазір планшетім біткенде айта алмай қаласың. Айтамын. Сөндіремін де, ютубқа саламын. Соны беремін. Сен салмайсың, ертең саласың. Құры. Кума мен қақы. Мен сені үлкенмін, так что тыңда мені. Апа. Ой, алсайшы ана. Алдым ба мен? Қайда анау? Жоғалып кетті тұрса, дәл көзімше жоғалып кеткен деген. Е, болған жоқ, планшетім 26. Міне, көріп отырғандай, шамалы болса да біз баспана жасадық. Салсам не болып тұр? Бір-ақ минут қой, бір минут емес. Мынаны былай жауып тастаған дұрыс деп ойлаймын. Былайынан. Так что бізге кедергі жасамау үшін, достар. Былай жауып қояйын. Былай жауып екен. Үшін былай кіресің ғой бірақ. Так, есік жасап қояйық, давайте. Давайте факел жасап қояйық. Сіздерге қараңғы болады шығар мүмкін. Мындай мындай сыйлықтарыңыз былай, мынадай былай сөндіріп тұрса, былай, мысалы, міне. Осылай болып тұратын болса, сіздерде бүйтіп қараңғы болып кетеді. Сондықтан да мен салып қойдым факел. Давайте қосып қояйық. Осындай көзді ауыртады ше. Мұндай қылып қоймайық, осындай қылып. Өйткені Зарядка тез бітеді. сайт видеоны аяқтайық. Ой, не қатып жатыр? Иә, болды. Видео осымен аяқталды.